қар аралас жаңбыр жауып айналаның көк мұзға айналуына байланысты өңірде түске дейін 9 жол көлік оқиғасы орын алды. Оның 7-і облыс орталығында тіркеліп отыр. Абырой болғанда зардап шеккендер жоқ. Тек автокөліктерге механикалық зақым келген. Өз кезегінде тәртіп сақшылары жол қозғалысын бақылауды күшейтті. Полиция қызметкерлері мұндай жағдайда тұрғындарды тиісті ережені қатаң сақтауға шақырады. Жүргізушілер мектепке дейінгі және жалпы білім беру мекемелерін жаяу жүргіншілер өткелдері мен аялдама павильондарының жанында жылдамдық режимін қашықтықты сақтау және жылдамдықты төмендету керек.